Талдың емдік қасиеті, ерекшелігі: биікте өсетін ағаш, жапырағы кішкене, ұзыншақ гүлі көктемде жапырағымен бірге көктейді. Сарғылт түсті, азырақ хош иісі бар. Талдың ең жақсы су бойында өседі. Өсетін орындары барлық жерлерде кездеседі. Жинау және өңдеу әдісі: гүлін жазғы түрін үзіп алып, көлеңкеде кептіреді. Жапырағын күз маусымда кептіріп сақтайды. Тамырын жылдың қайсы мезгілінде болса да алуға болады. Емдік қасиеті: гүлі, тамыры, жапырағы ащы дәмді, суық райлы, уытсыз. Басты ем болатын аурулар және пайдалануы: қызықты және қажетті ақпаратты жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырсаңыз, каналдың әрі қарай дамуына өз үлесіңізді қосасыз. Бірінші, несептің лайланып келуіне: тал жапырағынан мәлім мөлшерде алып, қайнатып, шай орнында ішеді. Екінші, іш өтуге: тал жапырағын қайнатып, күніне 2 рет ішеді. Үшінші, асқынған қотырға: тал жапырағын қайнатып, азырақ тұз салып, суымен қотырды жуады. Төртінші, қастың түсуін тоқтатуға: тал жапырағын кептіріп, талқандап, жем-жеміл суымен араластырып қасқа жағады. Бесінші, шиқанға, омырау безі қабынуға: тал жапырағын суға қайнатып, самасын сүзіп тастап, қою уланғанша жалғасты қайнатып, дәрі қоймалжың болғанда жараның аузына танады. Пайдалану мөлшері 3-6 грамм. Дене сыртына лайықты мөлшерде жұмсалады. Видео пайдалы болған болса, онда туыстарыңызға, достарыңызға жіберіп, олардың да дені сау болуына өз септігіңізді тигізіңіз. Бұл видео танысу сипатына екенін және кез келген жағдайда дәрігермен кеңесуіңіз қажет екенін ескерген жөн. Келесі видеода жүздескенше аман сау болыңыздар.